Елімізде дәрі-дәрмек зауытындағы бағасынан 172%-ға қымбат сатылады. Денсаулық сақтау министрлігін тексерген Әлихан Смайлов фармацевтика саласын сынға алды. Дәріні орынсыз сатып алу, бағаның бақылаудан шығып кетуі сияқты мәселелер бюджетке 4 миллиард теңгеге жоқ шығын келтірген. Жоғары аудиторлық палата министрлік отандық дәрі-дәрмек өндірісін дамытуға құлықсыз екендігін аңғарған. Расында дәрі-дәрмек бағасы шарықтап барады. Егер Смайлов айтқан проблемалар шешілсе, жағдай тұрақталама. Әріптесім Алтынбек Әмит анықтап көрді. Былтыр нарықтағы отандық дәрі-дәрмектердің үлесі 18%-ға жетті. Алайда дәріханалардағы баға қалтаны қағады. Мәселен, жұрт жиі тұтынатын парацетамол Қазақстанда жасалады, бірақ оның өзі бір жылда 60%-ға қымбаттаған. Жалпы жыл бастан бері еліміздегі дәрі-дәрмек бағасы 12%-ға өсті. Айына где-то 25 мыңдай кететін сияқты. Дәріге? Тек обязательный дәріме. А басқа ауырып қалған кездегілер олар енді. Тек каждый аптекте разный баға. Біреуінде арзан, біреуінде қымбат. Бір дәрі-дәрмек жақсы қымбаттап кетті, 2,5 мыңға дейін қымбаттап кетіпті. Бұрын 5,5 мың, қазір 7,5 мың. Ылғи да қымбаттай береді ғой, аптекада көп, баға да көп, баға да өсе береді. Бағаның өсуіне басты себептердің бірі логистикалық инфрақұрылымның болмауы. Жоғары аудиторлық палата өкілдерінің айтуынша дәрі-дәрмек тасымалдауға жұмсалатын қаржы 1,5 есеге өскен. Жалпы соңғы 2 жылдағы шығын 10,2 миллиард теңге. Оның үстіне жауапты мекемелер дәрі сатып алуды дұрыс жоспарламайды. Соның кесірінен 2,8 миллиард теңгеге алынған препараттар пайдаға аспай тұр. Ал 279,5 миллион теңге тұратын дәрі-дәрмектің жарамдылық мерзімі өтіп өткен. Министерство здравоохранения, денсаулық сақтау министрлігі шекті бағалады қалыптастыру әдістемесін бағаны 100%-ға көтеруге болатында етіп әзірлеген. Баға белгілеу әдістемесі мүлдем қате. Деңгелес елдердегі бағаға талдау жасалуға жет. Қазір барлық баға белгілеу өндіруші зауыттың мәліметтеріне негізделген. Бұл тәсіл дұрыс емес. Жалпы отандық фармацевтикаға алғаш рет аудит жүргізілді. Бақылау дұрыс болмаған соң былығы көбейген салада 3,7 миллиард теңгенің жүйесіз пайдаланылғаны анықталыпты. Оның 538 миллионы мақсатсыз жұмсалған. Ал дұрыс жоспарланбай сатып алынған өнімдердің құны 2,8 миллиард теңге. Сондай ақ активтерді тиімсіз пайдаланудың кесірінен 385 миллион теңге шелге ұшқан. Имеются случаи, когда требуется... Сатып алу рәсімдерін жүргізу кезінде ашықты қағидатына қайшы келетін жағдайларды анықталды. Тіркелген баламалары болса да 3 миллиард теңгенің дәрісі бір көзден сатып алынған. Ал жергілікті қамтуды растайтын CT-KZ сертификаты жоқ препараттарды 182 миллиард теңгеге алған. Айтпақшы, СК фармация дәрі-дәрмекті нарықтан 365%-ға дейін жоғары бағамен сатып алып отырған. Нәтижесінде шығын 8 миллиард теңгеден асқан. Жалпы еліміздегі дәрі-дәрмек нарығы 500 миллион ақш долларға бағаланады. Бұл көрсеткіш уақыт өткен сайын артып келеді. Сондықтан бірыңғай отандық дистрибьютор болып табылатын СК фармация есептері ашық болуы тиіс дейді сарапшылар. Әйтпесе компания өнімді нарықтан жоғары бағамен сатып алуын тоқтатпайды. Ориентир-то на цену, которую утверждает Министерство здравоохранения. У нас все цены. Фармацевтикалық өнім нарыққа кірер алдын денсаулық сақтау министрлігі шекті бағаны қояды. Яғни сатып алатын кезде де сол баға болу керек. Бұл жерде СК фармация араласа алмайды. Жалпы менің ойымша дәрі-дәрмек тікелей зауыттардан алыну керек. Біз мемлекеттік сатып алу кезінде делдалдарға ұрынып жатырмыз. Бұл да бағаның өсуіне себеп. Жалпы медициналық өнімдерді сатып алу кезінде кеткен 36 жүйелік кемшілік анықталды. Жауапты ведомство мәселені шоққа шығарылмады. Енді жыл соңына дейін денсаулық сақтау министрлігінде ауқымды тексеріс жүреді. Жауаптылар жазасыз қалмайды. Қазірдің өзінде антикор СК фармация желге ұшырған 8 миллиард теңгенің ізіне түскен. Алтынбек Әмит, Нұрәлі Құдайберген, Жібек жолы.